Уралда Астана ықшамауданындағы 9 қабатты тұрғын үйдің маңында орналасқан Европа кафесі отқа оранды. Оқыс жағдай 25 мамыр күні кешкі сағат 9-лар шамасында тіркелді. Алдын ала болжам бойынша от ғимараттың шатырынан басталған, қатты соққан жел өрттің өршуіне ықпал еткен. 150 шаршы метрді шарпыған жалынды сөндіруге 25 өрт сөндіруші мен 11 арнайы техника жұмылдырылды. Тілсіз жау 22:46-да толық сөндірілді. Абырой болғанда адамдар аман. Аталған өрт бойынша толық өрттің себебі шығын көлемі кінәлділігі анықталу үстінде. Болжамалы себеп бойынша электр сымдарының қысқаша тұйықталуы.